Туған жер бағдарламасы аясында туған ел кең ауқымды мақсатқа бағытталған туған жер бағдарламасы аясында Жамбыл облыстық Шоқан Уәлиханов атындағы ғылыми әмбебап кітапханасына келіп тұрмыз балалар. Жалпы туған жер бағдарламасы деп аталу себебі неде ойлайсыңдар? Себебі туған жердің несінде орналасқан жерлерді білу керек. Жақсы, туған жерде орналасқан көрнекті көркем ғимараттарды білуіміз қажет. Тағы неге туған жер деп аталады? Әр адам өзі туған жерін білу керек. Жақсы, рухани жаңғыру оған байланысты туған жерін білу керек. Себебі Шоқан Уәлиханов картограф болған. Жерлерді зерт деген сол өзінің туған жері жеріне аңдаған. Сол себептен Шоқан Уәлиханов атындағы кітапханаға берілген. Жақсы, жарайды. Ендеше былай қарай жүрейік, жүрейік болып. Яғни балалар, бәріміз білетіндей 2017 жылы 12 сәуірінде қазақстан республикасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақала жарияланған болатын. Яғни бұл мақала өзінің ауқымдылығына қарай, мазмұнына қарай, міндеттеріне орай қазақстан тарихының шежіресіне жазылып та берді. Сонымен қатар 2017 жылдың 15 желтоқсанында президентіміз өзінің тәуелсіздік дәуірі атты жаңа кітабында, яғни рухани жаңғыру, жаңғыру үдерісінің негізгі бағыты деп атап көрсеткен болатын. Яғни осының аясында, бағдарлама мақала аясында, сонымен қатар туған ел кең ауқымды мақсатқа бағытталған туған жер бағдарламасы аясында, біз бағана өзің айтып өткендей Шоқан Уәлиханов атындағы Жамбыл облыстық ғылыми әмбебап кітапханасына келіп тұрмыз. Қазір мен сөзді осы кітапхананың оқырмандармен жұмыс істеу бөлімінің меңгерушісі Бейбіт Тоқсанбаева Бейбіт Әбілқасымқызына бергім келіп тұр. Мұқият тыңдасақ. Қош келдіңіздер Шоқан Уәлиханов атындағы Жамбыл облыстық әмбебап кітапханасына. Мінекей кітапхана өздерің білесіздер өте киелі шаңырақ. Енді мен сіздерге бүгін осы кітапханамыздағы тәуелсіздікке арналған көрмені таныстырып өтейін. Мінекей алдарыңызда Қазақстанның тәуелсіздік туралы басылымдар құрылған. Бұнда жаңағы ең бірінші ата заңымыз байланысты басылымда біздің Қазақстан Республикасының конституциясы. Одан кейін біз тәуелсіздікке оңайлықпен жеткен жоқпыз. Біздің Қазақстанымызда, біздің елімізде неше түрлі қиын қыстау жағдайлар болды. Өздерің білесіңдер, ашаршылық болды, тағы да басқа соғыстар болып жатты. Сол кезде кезіндегі біздің әлихан бөкейхановтың бастаған жаңағы алаш партиясының өкілдерінің осы революция жаңағы қазақ халқының жағдайын ойлап осына туралы жаңағы еңбектері жарияланды және осы алаш ордасы туралы кітаптар жарияланды. Одан кейін желтоқсан көтерілісі өздеріңіз білесіңдер 1986 жылы болған, 16 желтоқсан. Соған байланысты біздің басылымдар қойған. Одан кейін келесі бөлімде осы тәуелсіздіктің жетістіктері туралы елбасымыздың мақалалары, яғни елбасымыздың кітаптары қойылған. Соның ішінде мен сіздерге таныстырып өтейін тәуелсіздік дәуірі атты кітабы. Бұл кітап осы 2017 жылы жағдайларға айтып өткендей 15 желтоқсанда жарық көрді. Бұл кітап елбасы өзі жазып шығарды. Бұны тәуелсіздіктің энциклопедиясы деп атаса да болады. Бұл кітапта не баяндалған? Бұл кітапта біздің Қазақстан мемлекетінің ең алғашқы күнін құрылған күнінен бастап 26 жыл ішінде болған оқиғалардың барлығы егжей тегжей баяндалған. Енді келесі біздің сіздермен таныстырып өтетін бұл үлкен кітапта бүкіл Жамбыл облысының жерлері және мәдени ескерткіштері, одан кейін біздің Жамбыл облысының ақын жазушылары, сондай ақ Жамбыл облысының табиғаты туралы осы кітаптарда жаңағы
көрсетілген. Мынау қазір ескерткіштер, мәдени ескерткіштер. Одан кейін біздің тұлғаларымыз, ол Бауыржан Момышұлы, Шерхан Мұртаза, Әкім Тарази. Одан кейін мінекей жергілікті біздің ақын жазушыларымыз. Әнші композиторларымыз. Осы депутатта баяндалды. Келесі. Қанасындағы болып жатқан іс шаралары бар болыңыз. Осында атаулы күндерге байланысты ақын жазушылардың жаңағы кітаптарының тұсау кесерлері болған іс шаралары осында қамтылған. Мүмкін өздерің белгілі олимпиада чемпионы Елдос Сілеппен кездесу кеші. Денсаулық күніне байланысты, кеше сәуірде, мысалы 7-ші сәуірде денсаулық күніне байланысты өткізілген іс шаралар. Мына біздің көне таразда болған іс шараларымыз тәуелсіздік күніне байланысты. Мінекей осында іс шараларымыздың барлығы осы кітапта жинақталған. Одан кейін біздің Шолпан Уайтханова бізде шығыс әлемінің Шолпаны атты Шолпан Уайтхановтың еңбектері оқырмандарға насихаттау мақсатында қойып қойғанбыз. Және де Шолпан Уайтханов өзі Шолпан Уайтханов туралы мәліметтері осы туралы көрмей. Саламатсыздар. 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 Келіңіздер. Қош келдіңіздер. Балалар, қош келдіңіздер. Сіздердің келген абонемент қамтамасыз ету секторы. Бұл абонемент қамтамасыз секторы де біз үйге кітап береміз. Бізде бұл жерде оқулық та бар және көркем әдебиеттер бар. Қазір сізге таныстырып өтіп кетейін. Осы секторымыз арттарымызда тұрған бізде мемлекеттік бағдарлама бойынша мәдени мұра мәдени мұраны насихаттау мақсатында соны аясында бір жұмыс істеп жатырмыз. Бұл тұрақты көрмеміз. Көрмеміздің аты мәдени мұра ұрпақ құндылығы. Мына бабалар сөз деп біз жазып қойдық қой. Осы жаңағы мәдени мұра бағдарламасының негізгі мақсаты осы бабалар сөзінің 100 томдық 100 том кітапты осы насихаттау. Ал бұл 100 томның ішіне кіргені, бұның ішіне біздің ежелгі тарихтан қазіргі заманауи осы неге дейін бүкіл несінің бәрі айтылған. Өздеріңіз алып осы кітапты оқысаңыздар да болады. Жаңа біздің ата бабамыздың тастап кеткен өзінің мұралары ғой сендерге келешекте ұрпақтарына. Осы кітапта да оқысаңыздар болады. Сосын сіздер таныстырып өтейін. Бізде абонемент қамтамасыз ету секторында 77 700 кітап бар. Ал оны ішінде мемлекет тілде, қазақ тілде 17 800 кітап бар жуық. Соған оның ішінде бізде абонемент қамтамасыз ету секторы ішінде бөлінеді ғой бізде. Бізде қазір сіздер алып оқысаңыздар осы қазақ тілінде біздің жергілікті өзіміздің ақын жазушылар бар, орыс тілінде, қазақ тілінде де бар. Одан кейін басқа бүкіл әлем бойынша да кітаптар бар, аудармасы да бар оның қазақша орыс екі тілде жүреді ол қатарынан. Одан кейін бізде осы басқа ұлттар Қазақстанда тұратын басқа ұлттар бар ғой жазушылар ақын жазушылар. Солардың да кітаптары бар. Олардың да қазақша, орысша екі тілде жазылған кітаптар. Ал оқимын десеңдер тек қана біз сендерді тура куәліктерің бар ғой. Сол бойынша біз сендерді толтырамыз, сөйтіп кітапты береміз. Бізге алуға болады оқулықты. Біз енді сіздер мектеп программа жоқ бізде, бірақ кішкене-кішкене бар көп те емес та, бірақ бізде оқулықтар көп, жаңағы жоғары оқу, колледж сіздерге де болады алып оқысаңыздар. Оны біз 3 күнге береміз, және бір аптаға дейін кітап алған көлеміңізге байланысты. Ал мынау көркем әдебиетті жалпы біз сіздерге 15 күнге, одан арғар тағы жоғары бере аламыз. Алып оқимыз десеңдер келіп, есік әрдайым сіздерге ашық.
жүрүңүздөр, көрөм десеңиздер, иштерин көрсөтөйүн сиздерге. Жүрүңүздөр, аралап көрөсүздөр. Кайсыга жер экен, биз энди аны өз саласы менен коёбуз го. Бага китепти алган орундарына коюу керек, шашкан болбойт. Бизге алыштыруу болбойт китептин орнун. Бабалар сүйлөйт. Мына жердин баары казакча. Бизде алфавиттен турат. Бүгүн эмне ошол жерде биздин жага. Көркөм әдебиет бұл жердің бәрін алып оқысаңыздар болады. Сіздердің лицейлер нелеріңізде бізге көркем оқиды. Бізден келіп алып оқиды. Біздің тұрақты оқырманымсыңдар сендер біздің. Мына жерде міне осы бәрі көркем әдебиет бәрі. Мына жерде уже аударма кетеді балалар. Бұл жерде аудармада мына жерде уже көрдің ба шет мемлекетте арғы жақтағысы біздің жергілікті ақын жазушылар арғы бас жағында одан бер жағында жа біз әлемдік әлемге көркем әдебиеттер одан кейін аудармасы орысша қазақшасы міне қорымыз бар деп айттық қой, соның ішіндегі қалғанының бәрі сол қорымызда жоғарғыда архивте тұрады. Мына жерде 5 жылдық қана журнал мен газеттер сақталған. Оның ішінде жаңағы өзіміздің республикалық, өлкелік және Россияның да газеттері, журналдары бар. Соның ішінде шет тілге, сіздердің біз білуіміз бойынша шет тілге, тілде, екі тілде, үш тілде оқиыншылар, сондықтан бізде шет тілдің де журналдары бар. Ал енді мына өздеріңізге көріп отырсыздар, мына жерде сыйымдылығына қарай бізде бір бөлігі ғана қойылған мына жерде. Бұл жерде әшейін кішкене ғана бөлімі, ал мына өздеріңіз аңыздықтан қарасаңыздар, міне 5 жылдық тұр міне. Сонымен қатар бізде тарих терең, еңбек ерең жобамыз бар осы рухани жаңғыруға байланысты. Ол жерде мақсатымыз жаңа біздің өлкелік газет журналда газеттерімізді сол цифрландыру, қазір өздеріңіз білесіздер, рухани жаңғыруда аясында цифрландыру. Цифрландырудың ішінде сол біздің қазіргі өлкелік газеттерімізді цифрландырып жатырмыз. Оның ішінде қазір біз аудандық газеттерден бастап отырмыз. Қазір біраз жылдарын цифрлап қойдық, құдай қаласа болашақта барлық газеттер сол цифрға көшеді.
Құдай қаласа. Міне, сонымен қатар бер қатар жылжысаңыздар, міне бізде мына жерге қарата келіңіздер. Өзіміздің жаңағы. Мына кітапханаға барғанда кітапхананың мына жұмыстарымен таныс болсаңыздар, мына бізде бір ел бір кітап акциясы жылда республикалық акция болады. Ол не деген? Мына мысалы үшін бір кітапты бір жылда бір кітап бір ақын жазушыларымыздың бір кітабы таңдалып алынады. Сол кітап бойынша сол жыл бойында біз кітапханашылар насихаттап жүреміз. Ал биылғы мына ол Абайдың қара сөзіне басталды 2007 жылдан бастап. Сол жылдан бастап жылда-жылда әр ақын жазушыларымыздың кітаптары таңдалған мына жерде тұр. Ал енді биылғы ерекшелігі биыл бізде 3 бірдей кітап таңдалып отыр. Оның ішінде мына Шәкәрім Құдайбердіұлының шығармалары, содан кейін мына Бауыржан Момышұлының ұшқан ұясы және мына Нығмет Келімбетовтің Үміт үзгім келмейді деген кітаптары таңдалып алынып отыр. Енді Құдай қаласа біздің осы бір жылда осы 3 кітапты біз сіздер сияқты білімгерлерге, оқушыларға біз осы кітапты насихаттап жүреміз. Ал енді біздің жаңағы қорымызды айтып отырмыз. Бізде бұдан да басқа кез келген өздеріңізге керекті деген болашақта сіздер енді білімгер жоғары білім алуға барасыздар. Сол уақытта сіздерге кез келген уақытта кітапханасыз болмайды. Білесіздер, сіздердің білім алып жүргендеріңіздің бәрі осы кітаптың арқасында. Сол кітаптың ішінде мысалы үшін кітапханаға келсеңіздер, оның ішінде жаңа өздеріңізге керек жаңа айтып өткендей мақалалар жаңа керек болса, мысалы үшін өздеріңіздің аталарыңыз бар, бұрынғы газет журналдарды керек қылатын болсаңыздар, бізде осы мерзімді басылымдар секторында сақталған қорымызда. Ал былайша жүреңіздер, енді сіздерге мен біздегі биылғы 5-ші жылы біздің осы қорымыз жазылып алынған осы газет журналдан тұратын біздің қорымыздағы биылғы 17-ші жылы біз алатын басылымдар деп тұр. Сол осы тізімге ілінген. Осы қарап өздеріңізге қай газет журнал керек болса, осы жерден айтып бізге айтсаңыздар, біз сол газет журналдарды сіздерді тауып бере аламыз, тауып беруге міндеттіміз. Сол үшін қош келдіңіздер. Бұдан былай біздің кітапханаға келіп тұрыңыздар. Осы біздің Шоқан Уәлиханов кітапханасы сіздерге есігі ашық. Рахмет, рахмет. Ал келіп тұрыңыздар, балалар. Рахмет, сау болыңыз сізге. Сау болыңыз. Сектор деп аталады бұл бөлім сектор. Бұл жерде басқа бөлімдерге секторларға қарағанда біз кітапты үйге бермейміз. Сіздер өздеріңіздің құжаттарыңызды алып келесіздер бізге. Мына жерде кітапхана шапайларыңыз тұрады. Өздеріңізге қандай кітап керек екенін айтасыздар. Сіздер сұраныстарыңызды береді, сіздер үйде отырып дайындаласыздар. Болмаса жаңағы кісерт етіп алуға рұқсат берілген бұл жер, бұл бөлімде. Және де бізде бұл жерде мақсаттық бағдарлама бар. Осы оқу залына қарасты мақсаттық бағдарламамыз. Бақытыңда, байлығыңда денсаулық дейді. Барлықтарыңыз білесіздер, 7 сәуір дүниежүзілік денсаулық сақтау күні. Сол күнге орай бізде жылда дәстүрлі түрде апталық өтеді осы кітапханада. Ол біздің ғана бөлім емес. Осы кітапханада қанша оқырманға қызмет көрсететін бөлімдер бар. Сол бөлімнің бәрі осы салауатты өмір салтына байланысты іс-шара ұйымдастырып, соны біз оқырмандарға насихаттаймыз осы салауатты өмір салтын. Және де бізде осы оқу залында клуб бар. Ол жас саясаткерлер клубы дейді. Ол өзі бізде әр оқу орындардан, арнайы оқу орындарынан жинақталған балалар. Ол біз арнайы өзіміз тақырып қоямыз. Айына бір рет сол балалармен кездесеміз. Ол саяси тақырыпта болсын, жаңағы өздерінің толғандырып жүрген мәселелер болсын, тренингтер өткіземіз. Және де жас отан жастар қанатымен бізде айына бір кітап деген бағдарлама арқылы жазда балаларға өздеріне тапсырма беріледі. Балалар жаңағы өздеріне ұнаған бір кітапты оқып, сол дөңгелек үстелдің аясында сол кітапты талқылайды. Мен осындай кітап оқыдым, сізге кеңес беремін осы кітапты оқыңыз деген мақсатпен осы балаларды кітап оқуға жалпы біз осы жас саясаткерлер клубы бар, жас отан жастар қанатымен бірлесіп сондай іс-шара өткіземіз.
Және де бізде оқу залында тұрақты үш көрмеміз бар. Міне, мына жерде алдарыңызда тұр. Елбасына арналған көрме, елбасы ел бірлігі, ел сенімі деген көрме. Бұл жерде елбасы туралы және елбасының өзінің жазған кітаптары қойылады. Бізге елбасы туралы қандай жаңадан кітап келеді, біз осы көрмеге қоямыз, сол көрмені біз күнделікті келген оқырмандарға насихаттап отырамыз. Сосын сіздер білесіздер, биыл Ақмола қаласының Астана болып өзгертілгеніне 20 жыл. Сол Астана елбасы еңселеген елорда атты біз фотогалереясын ұйымдастырдық. Содан кейін биыл 2018 жыл Қазақстандағы Өзбекстан жылы. Осы бізге кітапханада өзбек тілінде өзбек ақын жазушыларының, мүмкін ол орыс тілінде болсын, мүмкін ол басқа тілдерде аударылған кітаптары болса, мына көрмеге біз қойдық. Сіздерге ашық қарау ұйымдастырдық. Сіздерді ол өзбек тілінде кітаптар қызықтыратын болса, осы көрменен алып бізден оқи аласыздар. Және де мына жерде Қазақстан ғасырлар мен мыңжылдықтар тоғысында деген біздің тұрақты көрмеміз бар. Бұл көрмеге біз еліміздің жылдағы атаулы даталарына арналған кітап көрмесі қойылады. Ең бірінші біз неден бастаймыз? Біздің төлқұжатымыз, біздің заңымыз, ол біздің аса заңымыз, конституциямыз, иә? Осы конституцияға байланысты кітаптар. Содан кейін биыл біздің ұлттық валютамыздың 25 жылы. Сол ұлттық валютамызға арналған кітаптар және мерзімді басылымдар беттерінен жарияланған мақалалар қойылды. Және де Астана. Астанаға соның тәуелсіздігіміз бізде міндетті түрде тәуелсіздікке қойылды. Тәуелсіздікке бізде 1990 жылда осы бөлімде оқырмандар конференциясы өтіледі. Әр жоғары оқу орындарынан келген білімгерлер өздерінің ойларын тәуелсіздік туралы ойларын айтады, ортаға салып талқылайды, тәуелсіздік туралы, отан туралы өздерінің арнаған жырларын оқып, жалпы көпшілікке насихаттаймыз. Және де елбасының жылдағы жолдаулары. Және де бізге оқу залына қарасты бізде шет тілі залы бар. Шет тілі залының бізде Азияның үш алып мемлекеттері, Қытай, Кәріс, Япон үш мемлекет бар. Сол үш мемлекеттің осы жерде біз кітаптары қойылған. Бұл көрме Индия жер басылады. Өздеріңіз көрмеден ақ байқап тұрған шығарсыздар. Енді сіздерді сол оқу залына қарасты шет тілі залымен таныстырайын. Ол мынау жақтар. Оқу зал секторына қарасты шет тілі зал деп аталады. Бұл жерде бізде Американ Шелф, Американ бұрышы бар. Тікелей Американ посольство арқылы бұның бәрі бізге тегін келетін кітаптар. Сіздер алып оны осы жерден оқи аласыздар. Үйге де беріледі бұл жерде кітаптар. Және де бұл жерге аптасына бір рет ағылшын тілінен тегін курстар өткізіледі. Келіп жазылып ағылшын тілін үйренемін десеңіздер болады. Және де бізде түрік этнобұрышы бар. Бұл жерде түрік тіліндегі әдебиеттер, жаңағы сөздіктер қойылған. Осы жерден алып келіп, алып оқи аласыздар. Сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақтарыңыз жақын не болады? Алған жерге қойып, орын ауысуға болмайды, номер ауысу Да,
Адам баласын әдемілік пен сұлулыққа, өнер мен мәдениеттілікке баулайтын өте құнды әдебиеттер топтастырылған. Бөлімнің кітап қоры 7600, оның ішінде 1300-і мемлекеттік тілдегі басылымдар. Бөлімнің басылымдар қорында кітаптар, ноталық шығармалар, мерзімді басылымдар және суретті альбомдар бар. Яғни, біздің бөлімде музыкаға байланысты театр, кино өнері, көркем өнерпаздық, қазақтың күйлері, қазақтың әндері және де қолөнерге байланысты әдебиеттерді осы бөлімнен ала аласыздар. Біздің бөлімде табиғат бірлігі және көшпелі мәдениеттер атты мақсатты кітапханалық бағдарламамен жұмыс жасаймыз. Бұл бағдарламаның мақсаты, яғни, біз елімізде мекендеген өзге ұлт өкілдерінің мәдениетін, салт-дәстүрін, фольклорын оқырмандарға насихаттау, яғни жастарды мәдени құндылықтарымызды құндылықтарымызға баулу. Міне осы бағдарлама аясында біздің бөлімде қазақ елі түгел түркінің ата жұрты, Атбайлар алтын қазығы, Хан құтты бесік атты кітаптар шеруі ұйымдастырылған. Бұл көрмеде түркі халқынан шыққан қазақ, қырғыз, өзбек, татар, тәжік халықтарынан шыққан ақын жазушылардың өмірі мен шығармашылығы туралы басылымдарды біз насихаттаудамыз. Сонымен бірге біздің бөлімде міне туған топырақтың туған таланттары атты кітап көрмесі ұйымдастырылған. Бұл көрмеден осы өңірімізден шыққан, яғни Жамбыл облысынан шыққан өнер майталмандарының өмірі мен шығармашылығын ашықтайтын басылымдар және де мынандай дискі түрінде берілген дискілері, пластинкалары міне осы көрмеге оқырмандарға ұсынып отырмыз. Мысалға Кенен Әзірбаев, осы өңірімізден шыққан Илья Жақанов, Әбдімомын Желдібаев, Асанәлі Әшімов, Тұңғышбай Әл-Тарази, міне Шона Смаханұлы кітаптары, әндері, партитуралары барлығы осы көрмеден алып оқи аласыздар. Сонымен бірге біздің бөлімде міне қазақтың дәстүрлі мың күйі, қазақтың дәстүрлі мың әні, қазақтың батырлық жырлары, қазақстандағы этностардың музыкалық мұралары атты міне үлкен кітаптар бар. Екі кітаптан, үш кітаптан шығады. Бірінші кітапта осы қазақтың дәстүрлі әндерінің тарихы, шығу тарихы жазылса, ал екінші кітапта міне дискі түрінде берілген. Міне дискісін алып сіздер тыңдай аласыздар осыдан әндерді, күйлерді, батырлық жырларды бәрін осы кітаптардан келіп алып оқуларыңызға болады. Сонымен бірге біздің бөлімде дәстүр клубы жұмыс жасайды. Дәстүр клубы 10 адамнан құрылған. Онда әншілер бар, күйшілер бар және де қолөнершілер сол мүшелердің ішінде бар. Сол осы дәстүр клубының мақсаты, яғни қазақ халқының салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын, мәдениетін насихаттау. Осы насихаттау мақсатында біз енді жаңа фойеде көрген шығарсыздар. Алты бұрышты қолөнер көрмесін ұйымдастырып қойғанбыз. Сол көрмеде дәстүр клубының мүшелері және де тұрақты оқырмандарымыздың
өздерінің қолдарынан жасаған қолөнерлерін сол көрмеге оқырмандарға ұсынып отырмыз. Сіздер де егер қолдарыңыздан сондай өнерлеріңіз келетін болса, әкеп біздің көрмемізге қойып қойуларыңызға болады. Мен мысалға мына көрпенелерді тіккен осы оқырмандарымыздың жасаған көрмелері. Және де біздің бөлімде мен мерзімді басылымдар аламыз. Мәдениет, театр, бейнелі өнері, музыка әлемінде, Аружан, Жұлдыздар отбасы, Асанәлі, тағы да басқа осы тек қана өнерге байланысты мерзімді басылымдарды біздің бөлімде бар. Осындай кітаптар, осындай басылымдардың бәрі біздің кітапханамыздың қорында, біздің бөлімде бар. Келіп алып оқуларыңызға болады. Әр қашан есігіңіз ашық. Жақсы, бала сұрақтарың бар ма, әкеге? Жоқ. Ендеше шығайық. Рахмет, әке. Саламатсыңдар балалар. Келіңдер. Келіңіздер. Ал балалар, бұл сендердің келіп тұрған бөлімдерің сирек кездесетін әдебиеттер бөлімі. Бұл бөлім депозитариялық бөлім деп аталады. Бұл бөлімде 10 мыңнан аса кітабымыз бар. Бұл жерде өте құнды кітаптар бар. Бұл жерде сирек кездесетін. Бұл кітаптарымыз өздерің көріп тұрғандай, мен алдарында тұрған кітап 1900 жылғы кітап. Мен Россия отечество наше деген сыртынландай. Мінекі өздеріңіз көріп тұрсыздар. Бұл 1900 жылғы кітап. Сосын өзіміздің Жамбыл Жабаевтың 1945 жылғы кітабы. Міне мында өлеңдер енгізілген. Бұл Жабаевтың собрание сочинений шығармаларының жинағы. Бірақ орыс тілінде жазылған бұл. Орыс тілінде жазылған. Осындай кітаптар бізде көп. 1928 жылғы кітаптар. Барлығы орыс тілінде бұл. Көбісі жаңағы орыс тілінде, қазақ тілінде бізде өте аз. Бұл жерде аз кітап орыс тілінде. Осы біздің бөлім. Біздің жаңағы өздеріңіз білесіздер, біз цифрландыру жұмыстарымен қазір кезде осы цифрландыру жұмыстарымен айналысып жатырмыз осы кітаптарды. Сондықтан мен мына қазір сканерлік мынаның бәрін осы мынау кітаптарымызды осы сканерден өткізіп жатыр. Өздеріңіз көріп отырсыздар. Келешекте бұл сіздер жаңағы электронды түрін көріп кітаптан жаңағы неден көріп өздерің компьютер арқылы көріп оқи алатын боласыздар. Осы біздің бөлім. Келіп осы кітаптан оқып көріп қоя беріңіз. Сонда осы кейін осы кітапты сайта шашсаңыз. Иә, ашылып сонымен көресіздер. Барлық бізде
көріп, осын интернетке сканерлеп отырып қой, осын көре бересіздер. Нектің кітаптарыңыз қай жылғы басты? 1898 жылғы басты. Жабыстаны бар, өзі жақтан пайдаланылған заттары, жеке куәліктері, фотосуреттері, еңбектері қойылады. Мінекей, сіздер таныстырып өтейін, Шерхан Мұртазаның анасы Айша. Одан кейінгі суретте бейнеленген Шерхан Мұртазаның жақын туысқандары. Ал енді мына Айя мен Айша кітабын білесіңдер, анасына арналған кітабы. Мінекей, одан кейін Шерхан Мұртазаның жаңа жұмыс кезінде ұстаған папкалары, сумкалары е. Одан кейін шейхымдар куәліктерді қарап отырсыздар. Ол Шерхан Мұртаза Лениншіл жас, қазақ әдебиеті, социалистік Қазақстан газеттерінде жұмыс жасаған сол кездегі куәліктері. Мына сол кездегі пайдаланылған фотоаппараттары. Өзінің ұстаған пайдаланған заттары. Мына жерде Қызыл жебе кітабы. Қызыл жебе кітабы кімге арналған? Мына сурет Сұлтан Рысқұловтың бейнесі жәкеленбей түсірілген. Қамшысы. Одан кейін мына жерде Шерхан Мұртазаға сыйлыққа сендер әртүрлі кім көрсету керек қой, фото түсіру керек. Мен айтып жатқанда жеке жеке Шерхан Мұртазаға сыйлыққа берілген қылыш. Одан кейін Шерхан Мұртазаның еңбектері, Мұртазаға жаңағы құттықтау хаттар. Бүйтіп қарап оқысаңдар болады. Одан кейін мына жақта Шерхан Мұртазаның айналаға қарасаңдар, фото, суреттер бейнелеген. Бұнда Шерхан Мұртазаның қызметте жүрген жора жолдастары, қызметте бірге істеген достары, сондай-ақ қолмен жазылған еңбектерінен үзінділер. Көрдіңіздер, осының бәрі фото суретке түсірілген. Одан кейін Шерхан Мұртазаның жұмыс істелі, үстелі, машинкасы істеген, шапаны, медалдары, мерейтінің қаттары. Жамбыл облысы ғылыми әдебиет кітапханасының бар бөлімімен танысып шықты, иә? Жақсы. Қандай әсер алдыңдар? Өз өзіңді білсеңдер. Жақсы. Әліңіз мерекелі ғой. Қандай әсер алдыңдар? Өте керемет әсер алдым. Деп
өзім Шерхамұрт аза туралы қосымша ақпараттар өлдім неше түрлі. Қазақстанның ақын жазушылар туралы өлдім, қосымша ақпараттар өлдім. Жақсы, тағы бір кітап туралы. Ол ең көне кітап. Ең көне кітап туралы білдік, тағы. Осы кітапханаға келіп, андай кітаптар алу үшін. Мүмкіндігіңіз бар екен деген, кітапханаға келіп, кітап алу мүмкіндігіңіз бар екен тағы. Және де өзіміздің отанымызда қандай ақындар, қандай ұлы жазушылар бар екен. Жақсы, тағы. Қандай өте ұлтты шығармалар бар екен. Жақсы, тағы. Қазақстан қалай дамыған туралы.